Сәлем, достар! Мен сіздерге әрбір үйде кездесетін ұнтақ жармасынан ешқандай таразыны қажет етпейтін оңай әрі дәмді пирогтың рецептімен бөлсемін. Құрамына қажет заттарды описание бөлімінде жазып қалдырамын. Ең алдымен бос ыдысымызға құрғақ өнімдерімізді салып араластырамыз. Үстінен сұйық өнімдерді кезекпен құйып, бір келкі болғанша миксермен немесе венчикпен араластырып отырамыз. Дайын болған массамызды пергамент қағазы төселген қалыбымызға салып, қызып тұрған пешімізге пісіруге жібереміз. Мен пирогтың бетіне крем жасап қойдым. Егер рецепті керек болатын болса, астына жазып қалдырамын. Міне, пирогымыз өте әдемі болып көтеріліп пісіп шықты. Пирогтың бетіне крем жағып, үккіштен өткізілген шоколадпен әдемілеп қойдым. Өте жұмсақ болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаған болса, подписация батырмасын басып, комментарий бөлімінде өз пікіріңізді қалдырыңыз. Сіздермен болған Тәтті рецептер каналы.